Кеше Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің дәстүрлі жолдауымен парламент трибунасынан сөз сөйледі. Жиынға мәжіліс және сенат депутаттары, үкімет мүшелері, ұлттық құрылтай, тіпті адам құқықтары және әйелдер істері комиссияларының мүшелері де қатысты. Дегенмен барлық саяси эстаблишмент бір шаңырақ астына бас қосты. Өз сөзін президент өткен жылғы бастамаларға баға берумен бастады. Солардың ішінде халықтың тұрмыс сапасына тікелей әсер еткен шаралар туралы айтылды. Жайлы мектеп жобасы аясында 400-ге жуық мектеп салынады. Қазір ауылдық жерде 300-ден астам денсаулық сақтау нысаны салынып жатыр. Ұлттық қор балаларға жобасы арқасында жаңа жылдан бастап балалардың есепшотына қаражат түсе бастайды. 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін Қазақстанға әкелінген 219 мың шетелдік көлік заңдастырылды. Бірақ ең бастысы, президенттің мәлімдеуінше, былтыр Қазақстанның ішкі жалпы өнімі 104 триллион теңге болды. Жаңа реформаларды атасақ, ең бірінші еске келетіні АЭС бойынша референдум. Бұл сұрақ маңызды, күрделі. Қоғамда осы станцияны салу не салмауы туралы пікірталастар күнде туындайды. Ертең бірдеңе болып қалса не істейміз? Екінші Чернобыль болады ғой дегендерді қолдайтындар да бар, қолдамайтындар да бар. Әрине, үкіметтің мұндай бастаманы өз еркімен бастауға құқығы да жоқ. Сарапшылардың пікірінше, референдум мемлекет пен қоғам арасындағы келісімнің бір түрі дейді. Яғни халық АЭС-ті салуға дауыс берсе, олар жауапкершілікті де қабылдайды. Демократия институтына тән жиі кездесетін құбылыс. Кейстер әртүрлі, бірақ мағынасы бір. Сондай-ақ, АЭС құру мәселесі энергетика саласы дамыған елдерде де қызу талқыға түсетін айтатын өткен жөн. Екінші, су мәселесі. Шаруалар мен өнеркәсіп өкілдеріне суға қатысты сапалы сараптамалар мен болжамдар керек. Еліміздің су шаруашылығын басқару жүйесіне түгел реформалар жасалады. Су ресурстары және ирригация министрлігіне жүктелетін болады бұл қызмет. Ұзақ уақыт бойы бір ведомстводан екіншісіне ауысқан су мәселелер комитеті ақыры өзінің толыққанды институционалдық бейнесін тапты. Су проблемалары атом электростанциясынан кем емес. Ал кейбір жағдайларда Қазақстан жалғыз шешім қабылдай алмайды. Көршілерімізбен келісу керек. Жаңа ведомство ауыл шаруашылығы, экология министрліктерімен тығыз байланыста болатыны секілді. Үшінші, іргедегі геосаяси жағдай көлік логистика саласына қатты әсер еткені белгілі. Батыс әлемнің санкциясына ұшыраған Ресей, біздің басты партнер, экономикасы шектеулі елге айналды. Мұның салқыны Қазақстанға да тиіп жатқанын көріп сезініп отырмыз. Сондықтан президент жолдауында Қазақстанның солтүстік пен оңтүстікті, батыс пен шығысты байланыстыратын хабты жасауды атап өтті. Мұндай мақсатты көлік логистиканы дамытатын жүйелі қызметті қайтан құрған жөн деді. Көлік министрлігі құрылатын болды. Теміржол дамыса, өңірлердегі өндіріс өркендеп, халықтың әлеуметтік жағдайы жақсара түседі. Бүгінде бір ғана көмірдің бір облыстан бір облысқа жеткізу маңызды мәселеге айналғанын жасырын емес. Теңіз инфрақұрылымында көтеру керек. Порттарға, әсіресе құрық портына айрықша мән берілу қажеттілігіне бөлек көңіл бөлді президент. Төртіншісі, президенттің айтуынша ұлттық экономика көлемін 2029 жылға қарай 450 миллиард долларға дейін ұлғайту жоспарлануда. Бұл өте маңызды көрсеткіш және өңдеу өнеркәсібін дамытусыз болмайды. Теңіз, Қарашығанақ пен Қашаған кен орындарынан табылатын газ қазақстандықтарға қолжетімді тарифпен сатылатын болады. Осы сұрақ елімізде көптеген жылдар бойы шешілмей жүрді. Инфрақұрылым болмай жатыр деп айтып жүрді шенеуніктер. Бірақ мұнай мен газды тау-кен өндірісін көтеру, инвесторларды тарту үшін оларды салықтан босату да тапсырылды. Әлеуметтік жағдайды жақсарту жолында ең төмен минималды жалақысы сомасы 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап 85 мың болатын болды. Сонымен қатар, аудан әкімдеріне жергілікті бюджетті басқару құқығы берілді. Бұл сол жердегі мәселелерді жедел шешуге мүмкіндік береді. Расында да, мемлекеттік аппараттың ішіндегі синустар өте күрделі. Жобаларға қаржыны сұратып алу бұдан да қиын мәселе. Негізі президент әкімдіктерге өз еркімен жұмыс істеуге мүмкіндіктерді жиі бере бастады. Бірақ бұрын ол облыс әкімдері болса,
енді ауданға да жетті. Халықтың тікелей билігі туралы жаңалық бар. Тоқаев 2 жылдан астам уақыт бойы ауыл тұрғындары өз әкімдерін сайлағанын атап өтті. Бұл тәжірибені кеңейтіп, оны жоғары позицияларда сынақтан өткізетін кез келді. Бұл әкімдерге жалпы жауапкершілікті артады және азаматтарды саяси процестерге әсер етуге жол ашады. Жалпы президент барлық міндеттерді орындауға 3 жыл уақыт берді. Күрделі тапсырмаларға басқа мерзімдер белгіленетін болды. Кешегі жолдау соңғы жылдардағы барлық саяси реформаларды біріктіретіні анық. Қазақстан эволюциялық дамуға жол ашты. Біздің айналымыздағы елдер геосаяси дауылға, ішкі қақтығыстарға ұшыраса да, біздің еліміз бәсекеге қабілеттілік пен халықтың әл-ауқатын арттыру үшін өзінің бейбіт стратегиясын жүзеге асыруда. Біз трендмейкерміз. Бізде орындалмайтын мақсаттар, армандар жоқ. Біз көздеген жолымыз күрделі болса да, соңында қойған мақсаттарымызға жетеміз. Егер бұрын республикамыз Орта Азия, ТМД елдерге жұмысын көптеген цифрлық көрсеткіштер арқылы көрсетсе, қазір біз өңірдегі көшбасшылықты ұстап алып, белгілі бір саяси үрдіс орнатып жатырмыз. Енді жұмысты бақылау керек. Ал көрермендерге айтатыным, алдағы дағдарыстарға қарсы күреске қатыспасақ болмайды, отандастар. Қош болыңыз.